Семейлік ғалымдар осы жылдың соңында Калачи ауылын жайлаған ұйқы ауруының себеп салдарын жариялаймыз деп уәде берді. Құпия індетті жергілікті радиациялық медицина және экология ғылыми зерттеу институтының мамандары зерттеп жатыр. Институт қажетті жабдықтармен қамтылған және онда мобильді радиоэкологиялық зертхана да бар. Қазір мамандар биологиялық материалдарды бақылауға алған. Айта кетейік, бұл індеттің алғашқы белгілері осыдан 2 жыл бұрын Ақмола облысында пайда болған еді. Осы уақыт аралығында ауылдың жүздеген тұрғыны ұйқы ауруына душар болды. Наши сотрудники выезжали. Біздің мамандар Калачи ауылына барып, зерттеу жұмыстарын жүргізді. Сол уақытта алынған барлық қажетті материалдар өңделіп, талдаудан өтуде. Осының арқасында бұл індеттің себеп салдарын жыл аяғында жариялауымыз мүмкін.